Сәлеметсіз бе, құрметті каналдың жазушылары мен пайданушылар. Қош келдіңіздер. Қызымыз бүгін ұядан ұшып бара жатыр. Әке, шешесінің мейірімімен өскен, туған жердің иісін бойына сіңірген қыз енді өз әулетіне бақыт сыйлауға кетіп барады. Қызымыздың әр қанат қағысы қуанышқа толы болсын, қайда жүрсе де төрі биік болсын. Ұшқан құс қашан да ұясын ұмытпайды. Сол сияқты қызымыз да ата-анасының ақ батасын жүрегінде сақтасын. Осы бақыт жолына көтерейік. Қыз ұзату тек қана қимастық емес, бұл жаңа үміттің бастамасы. Қызымыздың барған жері гүлдей құлпырып, шаңырағы шаттыққа толсын. Ақ отаудағы әр күні қуаныш, әр таңы береке, әр кеші мейірім болсын. Ақ жол тілейік, достар. Бүгін ана жүрегінің бір бөлшегі бөлек шаңыраққа қадам басып барады. Анасының аманаты қызын бақытты көру. Осы аманат орындалсын. Қызымыз барған жерде ата-анасын ұялтпай, ақылды келін атансын. Жүзінен күлкі кетпесін, жүрегінен жылу кетпесін. Осы игі тілекті бірге көтерейік. Қызымыздың өмірі аспандағы жұлдыздай жарық болсын. Әр жұлдыздың өз орны бар. Сол сияқты біздің қызымыздың да жаңа шаңырақта өз орны берік болсын. Жолдасы екеуі қол ұстасып, бір-біріне тірек болып, ортақ мақсатқа жетіп, бақытты ғұмыр кешін. Жұлдыз жолы ашық болсын, ағайын. Бүгінгі қадам қызымыздың тағдыр жолындағы ең үлкен қадам. Бұл қадам тек жақсылыққа бастасын. Жолдасы екеуінің бір-біріне деген құрметі таусылмасын. Үйлері күлкіге толы болсын. Осындай қуанышқа куә болып отырған бәріміз бірге көтерейік. Достар, осындай әдемі тілектерді есте сақтап қойыңыздар. Қайсысы сізге ұнады? Комментарийде жазыңыз. Жаңа видеолардан қалмау үшін каналға жазылыңыз және қоңыраушаны басыңыз.